Шетелден аз кем ақпар. Британияның әскери кемесі Жерорта теңізінде 900 мигрантты құтқарып, Торонто портына жеткізді. Босқындар батып кетуге шақ қалған бірнеше қайықтан табылды. Олардың қай елден шыққаны әзірге белгісіз. Айта кетсек, Лондон бұл кемені Италия жағалауына биыл сәуірде 800-дей мигрант құрдымға кеткеннен кейін жіберді. Еуропа одағы болса, Ливиядан қарт құрлыққа мигранттарды заңсыз жөнелтіп, пайда тауып отырған қылмыскерлермен теңізде күрес миссиясын бүгін бастайын деп отыр. Бірақ ол операция ақпарат жинаумен ғана шектелмек. Өйткені мұндай жұмыстарды жүргізуге Біріккен Ұлттар Ұйымы мен Ливия әлі рұқсат бермеген.